Бөдене жұмыртқасының пайдасы. Биологиялық құндылығы жөнінен бөдене жұмыртқасы тауықтың жұмыртқасынан басып озады. Бөдененің 5 жұмыртқасы тауықтың 1 жұмыртқасының салмағымен тең. Десе де, оның құрамындағы калий мен фосфор тауық жұмыртқасынан 5 есе көп, ал темір 4-5 есе, Б және В12 витаминдері 6 есе көп. Сондай-ақ, олардың құрамындағы кальций, мыс, кобальт және түрлі амин қышқылдары тауық жұмыртқасынан гөрі әлде қайда жоғары. Құрамы осындай азықпен жүйелі қоректенген адамның әр түрлі ауру сырғауға қарсы тұрар дәрмені артып, жүрек қан тамырлар жүйесі мен ас қорыту мүшелерінің жұмысы жақсарады. Сонымен қатар, бөдене еті мен жұмыртқасы адам ағзасынан радиацияны да шығарады. Ал жұмыртқа құрамындағы лейцитин қандағы холестеринді төмендететін көрінеді. Егер тәулігіне бөдененің 4-5 жұмыртқасын тұрақты тұтынса, ер адамның жыныстық қуаты артады. Бөдененің қалыпты дене қызуы 42 градус болғандықтан, оның салмонеллез, құстымау секілді жұқпалы дерттерге қарсы тұру қабілеті күшті. Сол себепті оның жұмыртқасын шегідей жұту өте пайдалы. Жапония мен Қытайда бірнеше ғасырдан бері оның етімен жұмыртқасын халық медицинасында пайдаланып келеді. Тіпті Жапонияда мектеп оқушысының таңертеңгі ас мәзіріне бөдененің 2 жұмыртқасы міндетті түрде енгізіледі екен. Бұл балаларды бөртпе мен диатезден құтқарады. Сондай-ақ, баланың ойлау қабілетін арттырып, иммундық жүйесін нығайтуға да септігі зор. Жалпы бөдене жұмыртқасы анемияға, бас ауруына, демікпе мен туберкулезге, қан қысымының көтеріліп және түсіп кетуін реттеуге, салқын тигенде тұмауға, асқазан, ішек ауруларына, әсіресе асқазан жарасы мен гастритке таптырмас ем болады.